Жаңалық күткен көрермен, армысыздар. Арнада айғақ қоғамдық теле арнасының ақпараттар қызметі студияда Бағлан Байкөбек қызы, сурда аударма жасайтын әртесім Мира Төлен қызы. Алдымен аңдатпа. Айғақ арнасы қолға алған. Өңірлердің өсуі жобасы аясында Қызылорда облысының әкімі Қырымбек Көшербаевтың есептік кездесуі. Бүгінгі жаңалықтарда. Шымкент қалалық полиция департаментінің бастығы Ералы Жұмаханбетов қала тұрғындары алдында баяндама жасап көрсеткішін айтты. Қайырымдылық керуені жалғасуда. Түркістанның төрінде премьер-министрдің бірінші орынбасары Асқар Маминнің қатысуымен өткен алқалы жиында Жансейіт Қансейітұлының бірінші орынбасар таныстырылды. Бұл қызметке Қосман Айтмұхаметов келді. Қосман Қайыртайұлы 1963 жылы 29 тамызда Целиноград облысында дүниеге келген. 1986 жылы инженер-механик мамандығы бойынша Целиноград инженер-құрылыс институтын 2006 жылы заңтану бакалавры мамандығы бойынша Қазақ мемлекеттік заң академиясын тәмамдаған. Еңбек жолын 1983 жылы Ақмола облысының кеңшарында жұмысшы болып бастайды. Түрлі салада инженер болып еңбек етіп, еңбегімен көзге көрінеді. Нәтижесінде 2009 жылы Ақмола облысы әкімінің орынбасары болды. 2013-2014 жылдары Ақмола облысының әкімі. 2014 жылдың маусымынан бастап өңірлік дамуда вице-министр, 2014 жылдан бастап ұлттық экономика министрлігінің құрылыс тұрғын үй коммуналдық шаруашылық істер және жер ресурстарын басқару комитетінің төрағасы қызметін атқарған. Қызылорда облысының әкімі Қырымбек Көшербаев Сыр аймағындағы ағайынмен кездесіп есеп берді. Сыр өңіріндегі жиынға айғақ телеарнасының түсірілім тобы өңірлердің өсу атты жобаның негізінде қатысып қайтты. Сырт көз сыншы, есептік кездесуден түйген ойды тілші баяндап берсін. Қорқыт қобызының үні естілген аймақтың орталығы Қызылордаға бара қалсаңыз тазалықтың қаласы дерсіз. Қалаға кіргеннен ақ мұнтаздай таза көшелерді байқайсыз. Артық ештеңе жоқ және жарқыраған шамдардың әдемілігі көз тартады. Әсіресе қас қарайғанда ертегілер әлемінде жүргендей күй кешесіз. Көше бойында артық жарнама жоқ. Керісінше тарихи тұлғаларды батырлары мен ақындарын насихаттап суреттерін іліп қойыпты. Қызылорда аймағынан түлеп ұшқан түлектерін көріп рухани күш аласыз. Ең алғаш Қазақ театры дәл осы Сыр өңірінде 1926 жылы ашылған болатын. Өнерді бағалаған Қызылорда облысының әкімі Қырымбек Көшербаев бүгін Нартай Бекежанов атындағы театрда халық алдында 2018 жылғы атқарылған істер жөнінде есеп бермек. Есептік кездесу басталмас бұрын келген тұрғындармен тілдестік. Өңір басшысының жұмысына оң бағасын бергендер көп болды. Мынау халық айтса қалып айтпайды дейді. Мынау Көшербаев Қырымбек ініміздің қай саладан болса да мақтауға тұрарлықты Қазақтың нағыз ұлы деп айтар едім. Қызылорда облысы соңғы үш жылда ең қарқынды дамыған бес аймақтың қатарынан көрініпті. Әлеуметтік экономика саласында ерекшеленген Қызылорда облысында кәсіпорынның санын көбейтуді қолға алыпты. Мәселен, шыны өндіру зауыты 2019 жылы іске қосылатын болса, онда өңірде бюджетке түсетін салық тағы да көбеймек. Бұдан өзге де іске қосылатын кәсіпорындар туралы Қызылорда облысының әкімі Көшербаев баяндап берді. Әкім атқарған жұмысты параққа қарап судыраған сөздермен емес, үзіліс жасап жұмысты бейнероликтер арқылы көрсетті. Биыл алғашқы қазақстандық табанша шыны өнімін шығаруды жоспарлап отырмыз. Компанияның бас директоры Кенші Өмірді халықаралық шыны өндірісінің ассоциациясын басқарады. Смартфондар мен планшеттерге арналған 0,2 миллиметрлік ультражұқа шыны шығаратын екінші зауыттың құрылысын да бастайтынын мәлімдеді. Компанияның жоспарында автокөліктердің алдын қайнегімен құрышталған, брондалған шыны шығаратын үшінші зауыт құрылысын салуда бар. Шаруалар күріш егістігінен жемісті болып өткен жылы өнімді көбірек өндіріпті. Нәтижесінде елімізді толық қамтып отыр. Тіпті Монғолия, Түркия, Иран елдеріне де барсаңыз Қызылорданың күрішінен дәм татасыз. Яғни аталған үш мемлекетке ақ алтын экспортқа шығады екен. Арал теңізімен атағы шыққан облыста балық шаруашылығы да қарқынды дамыған. Елімізді балық өнімімен қамтып отырған Қызылорда өткен жылы аспан асты елі Қытайға 80 тонна балық жіберген. Қырымбек Көшербаев өзге де өнімдерді экспорттап отырмыз деп мақтанышпен жеткізді. Қызылорда облысы күріш, тұз және балықты ғана экспорттай алады деген ойдан арылу керек. Біз мұны ісімізбен дәлелдеп отырмыз.
16 жылы біз көп жылдардан бері алғашқы бақша өнімдерін экспорттауды жаңғырттық. 17 жылы Біріккен Араб Әмірліктеріне, Иранға, Монголияға және Өзбекстанға көкөніс пен мал экспорттауды бастадық. Айтып кеткенімдей, 18 жылы алғашқы рет Қытайға мақсары майын жөнелттік. Облыстың агроөнеркәсіп кешеніндегі экспортталатын өнімдердің тізімі тек соңғы 6 жылда 3-тен 15 түрге көбейді. Бұл біздің мүмкіндіктеріміздің шегі емес. Облыстың экспорттық әлеуеті әлде де өте ауқымды. Міне, көріп отырғандарыңыздай, облыс әкімінің есебіне келген халықтың санында шек жоқ. Залға сыймай қалған тұрғындарға екінші қабатта тікелей эфир арқылы есепті тыңдауға мүмкіндік туып отыр. Халық алдындағы тыңғылықты дайындық деп осын айтсақ болар. Бірқатар тұрғындар біздің арна арқылы облыс басшысына сауалдарын қойып ойларын айтты. Құрметті Қырымбек Елеуұлы, сіздің еңбегіңіз зор. Сізге қойғалы келіп отқан сауалым, Әдеп версінің бауыры боламын. Менің бауырым 2017 жылы 20 ақпан күні есіктің алдына кешкі сағат 9:30 мен 10:00 аралығында есіктің алдына машинасын әкеліп қойып, воротаны жабуға барған кезінде воротаның алдында 8 жерінен пышақтап інімді өлтіріп кетті. Інімнің ісі ашылмай жатыр. Осыған сіздердің көмек сұрап келіп отырмын. Қырымбек Көшербаевтың алдағы мақсаты цифрландырылған өңір ретінде көш бастау. Ол табиғи апаттардың алдын алып, ауыл шаруашылығында мұна жіті көңіл бөлмек. Ал цифрлық технологияны енгізу табиғи факторларды бақылауға, нақты бизнес үдерістерді жобалауға мүмкіндік береді. Сондай ол шығындарды азайтуға мүмкіндік жасайды. Демек біздің өнімдерімізді сапасы жағынан ғана емес, бағасы бойынша да бәсекеге қабілетті ете алады. Сол себепті ауыл шаруашылығында цифрлық технологияны дамытуға, жерді дәлме-дәл есептеуді енгізуге, ауыл шаруашылығы техникаларын GPS құрылғыларымен жабдықтауға айрықша көңіл бөлген дұрыс. Уәдеге берік әкім уәдесінде тұрды. Былтырғы жылы қолға алынған бірқатар істің нәтижесімен бөлісті. Сол жағалаудағы жаңа қаланың бой көтеруіне байланысты жаңа нысандардың ашылуына ат салысып отырған азаматтарға алғыс білдіруді ұмыт қалдырған жоқ. Жастар жылында жастарға жаңа ғимаратты табыстайтынын қуанышпен жеткізді. Мен уәде бергенімдей, 18 жылы сол жағалаудан 25 жылы қазақ деген атауды қайтару туралы тарихи қаулыға алдынан бұрынғы қазақ орталық атқару комитеті ғимаратының сызбасын негізге ала отырып, рухани жаңғыру орталық ғимаратын салып пайдалануға бердік. Ал жаңа аудандағы жас отбасыларға жайлы болу үшін 320 орындық балабақша салынды. Болашақ университетінің кампусы да аяқталуға жақын. Бақберген Досмамбетов ағамызға мұнда рет рахмет. Біздің ұсынысымызды қабылдап, жаңа қалада жаңа университет салып жатыр. Ағымдағы жылдың сәуір айында IT паркі бар. Жастар ресурстық орталығы жастардың игілігіне беріледі. Бұл биылғы жастар жылында жастар үшін үлкен сый болады деп ойлаймын. Алдағы бірнеше жылда мұнда неке сарайы, дарынды балаларға арналған физика математика мектеп интернаты мен жатақханасы, 3500 орындық көпфункциялы жабық футболдың манежі, музыкалық драма театры, көп салалы аурухана, сауда жәрмеңке кешені және басқа көптеген нысандар салынады. Қызылорда облысындағы аудан, қала, ауыл әкімдері бюджет қаражатын үнемдеуді үйренген. Ол үшін инвестиция тартуды басты орынға қойыпты. Елбасының дәл осы тапсырмасына ден қойып, инвесторлармен жұмыс жасап жатыр екен. Егер сандармен сөйлесек, мемлекеттен бөлінген инвестицияны есептемегенде 2018 жылдың қорытындысы мен негізгі капиталға салынған инвестиция көлемі 17 жылмен салыстырғанда 26% артты. Мемлекет басшысы айтқандай, мемлекеттік қызметші жұмысының тиімділігін экономикаға тарта білген бюджеттен тыс инвестиция көлемімен бағалау қажет. Нақты бюджеттен тыс, бұл дұрыс деп ойлаймын. Қырымбек Елеуұлы есептік кездесуде ұстаздарға ерекше алғыс айтты. Өйткені Сыр елінің түлектері соңғы 2 жылда білім саласынан озық шығып, жоғары оқу орындарында санынан да сапасынан да көзге түскен. Облыстың әкімі білімге ұзағынан тоқталып, салаға салмақты әрекет қажет деп ұстаздар мен ата-аналарға жүк артты. Білім сапасын арттыруды түлектердің озық елдердегі жоғары оқу орындарына оқуға түсуге дайындық жасайтын орталықтардың биыл құрылуын тапсырды. 2018 жылы 3 ауысымды мектеппен қоштасқан аймақтағы білім осылайша дамымақ. Білімсіздік неге апарып соғатындығын мысалмен түсіндірді. Мысал ретінде айтайын, Оңтүстік Африка университетінде мынандай жай жазылған екен. Кіреберісінде кез келген ұлтты құртуға атом бомбасын немесе қашықтықтан әрекет ететін зымыранды пайдалану қажет емес. Тек білім сапасын төмендетіп, оқушылардың емтихандардан көзбояушылықпен өтіп кетуіне рұқсат берсе жетіп жатыр. Науқастар осындай дәрігерлердің қолынан өледі. Осындай инженерлер мен құрылысшылардың қолынан шыққан ғимараттар қирайды.
Осындай экономистер мен бухгалтерлердің қолынан қаражат жоғалады. Осындай заңгерлер мен соттардың қолынан әділдік жойылады. Білімнің күйреуі ұлттың күйреуі деген. Сізбен біздің ендігі міндетіміз оларды жаңа деңгейге көтеру, дүниедегі белгілі бархат лигасы деп орысша, лига плюсша университеттерінде білім алуларына қол жеткізу. Егер алдымызға көрші міндеттер қоймаса, онда мүлде ешнәрсе қол жеткізу мүмкін емес. Сондықтан облыстық білім басқармасына балаларымызды Гарвард, Йель, Принстон, Колумбия университеттерінде, яғни бархат лигасы университеттерінде оқытуға әзірлейтін арнайы оқу орталығын құруды тапсырамын. Бұл мәселе осы жылы шешілуі тиіс. Егер қажет болса, облыс әкімінің грантының бір бөлігін осы мақсатқа бағыттайық. Жиын соңында дәл қазіргі таңда қоғамда өзекті мәселе болып отырған жайтқа тоқталды. Көп балалы аналарға жасалатын жағдай қолға алынатынын, бар мүмкіндікті қарастыратынын айтты. Тек біздің өңіріміздің өзінде 36 мыңдай көп балалы ана болса, 4 және одан да көп. Оның ішінде 18,5 мыңдай ана 4-тен астам кәмелет жасына жетпеген балаларын тәрбиелеп отыр. Өкінішке қарай мәселенің барлығын жергілікті жерде жергілікті бюджет қаражаты есебінен шешу мүмкін бола бермейді. Сондықтан біз сауалдарды бірнеше бөлікке бөліп қарастырудамыз. Аудандық және қалалық деңгейде, облыстық деңгейде және орталық деңгейде шешілетін мәселелер деп. Аудандық, қалалық және облыстық деңгейдегі мәселелерді біз өз күшімізбен шешеміз. Бұл орайда жергілікті мәслихат депутаттары Нұр Отан партиясының активімен қоғамдық кеңес мүшелерінің түсіністігі мен қолдауына ие тартамыз. Облыс әкімінің орынбасарлары Ысқақ Төлеуменовке жақын арада әлеуметтік жағдайы ауыр отбасыларды, көпбалалы отбасылар, мүгедектер, жетім балалар және тағы басқа әлеуметтік топтар баспанамен қамтамасыз ету мақсатында арнайы аймақтық бағдарлама жасақтауды тапсырамын және үкіметпен келісуді тездетуді тапсырамын. Ал өз күшімізбен шеше алмайтын мәселелердің барлығын жинақтап, өз ұсыныстарымызды үкіметтің елбасы тағайындаған премьер-министрдің орынбасары Ерболат Досаев басқаратын арнайы жұмыс тобына жолдайтын боламыз. Елбасы елмен бірге деп ойын аяқтаған Қырымбек Елеуұлы баяндамасынан кейін жергілікті халықтың сұрағына құлақ түрді. Қойылған сұрақ аз емес, аймақ басшысы көтерілген сұрақтарға салмақты тұшымды жауап берді. Уважаемый Қырымбек Елеуович, я житель города Байконур, город Алматы Мурадович. В связи оптимизации структур космической деятельности Российской Федерации на космопорт Байконур сокращается штат работников, в том числе граждан Республики Казахстан. Какие меры будут приниматься для трудоустройства граждан? Алмат, я сейчас вот подробно расскажу, как вопрос мы поставили перед Советом Безопасности. За последние 3 года здесь вот Константин Дмитриевич Бусырин, глава администрации города, тоже участвует. За последние 3 года более 3000 человек уволили, сократили. Казахстанско-российский приграничный форум, мы там тоже вместе докладывали Нурсултану Абишу Назарбаеву и Владимиру Владимировичу Путину наше предложение по совершенствованию нашей сотрудничества. Если мы сумеем решить вопрос по статусу режима города, по свободной экономической зоне и других вопросов, я думаю, что перспективы хорошие. Есть еще один момент, Алмат, я хотел сказать, для сведения, кстати, наших жителей нашего области. У нас есть хорошая квота, 25 мест ежегодно, Московский авиационный институт, филиал. В прошлом году всего 5 человек поступило. Почему? Неге балаларымыз жібермейсіздер? Москва авиационный институт на Ертен, на Байтерек, Баста, Космос, Гарштур, Жумалады, Скасратын, инженерлерді өзіміз неге балаларымызды дайындарымыз? Сондықтан қараңыздар, бүкін талапты балаларымызды сол Москва авиационный институт Байқоңырдағы филиалына оқуға жіберулеріңізге ұсынамын. Алаштың анасы Сыр елінің тұрғындары сөзге тоқтайды. Қазақы қалпын сақтаған. Мұны біз есептік жиында аңғардық. Сұрақ қойғысы келіп, мәселе көтергісі келген ағайынды аузы дуалы ақсақалдың батасы тоқтатты. Атадан бата алған азбайды. Білген адамға батадан бағалы түйін жоқ. Осылайша Қырымбек Елеуұлының 3 сағатқа созылған 2018 жылғы атқарылған жұмысына нүкте қойылды. Айтолқын Молдабекова, Ақжол Рахманқұл, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ қоғамдық телеарнасы, Қызылорда қаласынан. Айғақ телеарнасы қолға алған өңірлердің өсу атты жобасында біз сіздердің назарларыңызға 4-1 аймақтағы әкімдердің есебін көрсетуді жоспарлаған болатынбыз. Мәселен, күні бүгінгі бейсенбіде Тараз қаласының әкімі халық алдында есеп берді. Бұл туралы алдағы жаңалықтардан
көретін боласыздар. Жамбыл облысының әкімі Асқар Мырзахметовтің қорытынды жұмысы алдағы күннің еншісінде. Ал 15 ақпан жұма күні сағат 11:00-де Түркістан облысының әкімі Жансейіт Түймебаев және дәл осы күні Шымкент қаласының әкімі Ғабидолла Әбдірахымов халықпен кездесетін болады. Есептік кездесуді арнамыздың алдағы күндеріндегі жаңалықтардан жіберіп алмаңыздар. Ордабасы ауданына жаңа әкім тағайындалды. 7 айдан бері бос тұрған басшылық бұл қызметке Қайрат Жолдыбайұлы келді. Осы ретте Түркістан облысының әкімі Жансейіт Түймебаев жаңа басшыны Ордабасы ауданының тұрғындарымен кездестіріп, алдағы жұмысына сәттілік тіледі. Ордабасы ауданы әкімдігіндегі бұл жолғы жиын жаңа басшымен толықты. Қайрат Жолдыбайұлы 1981 жылы Шағалалы Шардара қаласында дүниеге келген. 2003 жылы Сәкен Сейфуллин атында Қазақ аграрлық университетін экономист менеджер мамандығы бойынша тәмамдаған. Ал мемлекеттік басқару академиясында оқу кезінде ақштағы Джорджия университетінде білім алған. Еңбек жолын 2003 жылы Білім және ғылым министрлігінің бюджеттік жоспарлау департаментінде жетекші маман болып бастаған. 2005-2008 жылдары Қаржы министрлігінің бас маманы, бөлім бастығы лауазымдарында еселі еңбектер атқарған. 2008 жылдан бастап Қазақстан Республикасы парламент сенатында қызмет еткен. Кейіннен Шардара ауданы әкімінің орынбасары қызметіне тағайындалып, тың жоспарлармен көзге түсіп, бүгінде Ордабасы ауданының тізгінін ұстады. Қайрат Жолдыбайұлы кездесу барысында алда ауданның әлеуметтік экономикалық саласын көтеруде халықпен бірлесе жұмыс жасайтындығын атап өтті. Бірінші кезекте осындай жауапкершілігім ол, көптеген міндеттер жүктейтін осындай қызметке келуіме сенім білдіріп, қолдау білдіргендеріңіз үшін үлкен алғысымды айтамын, рахметімді білдіремін. Жалпы жаңа Жансейіт Тантидеш өзіңіз айтып кеткендей, Ордабасы ауданының алдағы потенциалы өте үлкен. Тоғыз жолдың торабында орналасқан, бақ қонып қызы дарыған киелі елді мекен. Сондықтан осы елді мекенге қызмет жасау мен үшін үлкен абырой. Алдағы кезде осы Ордабасы ауданының әлеуетін арттыруда, экономикасын дамытуда, осы халықтың тұрмыс тіршілігін арттыруда бар білімімді, тәжірибемді қажыр қайратында сала отырып, адал ниетпен қызмет етуге уәде беремін. Алдағы кезде осында отқан өкілді билік органдарымен, құзырлы органдармен бірлесе отырып, елбасымыздың дәйекті саясатын алда орындауда бар күш-жігерімді саламын деп сенім білдіремін. Жаңа басшының баяндамасын тыңдаған Түркістан облысының әкімі Ордабасы ауданы тоғыз жолдың торабы, сондықтан ауданды көркейту үшін еселі еңбектер атқарады деген сенім білдірді. Әрине, бұл жолда ауылдық округтің әкімдеріне қолдау көрсетуді тапсырды. Алғашқы сан 100 күннен басталады дейді ғой, сол жерде келемін. Сол жерде байқаймын. Болмаса қайтып алып келемін. Бүкіл ауданның басшылығы, депутаттары осында отыр. Бүкіл ауданның дамуы, тыныс тіршілігі, құрметті қалайық, сіздерге байланысты. Сондықтан осыған баршаңыз қатысасыңыздар. Келесі келгенде жақсы объектілерді, жақсы жұмыстарды бастамалап көрейік. Әкім бол, халқыңа жақын бол. Яғни халықтың талап тілектерін тыңдай отырып, бірлесе жұмыс жасау әкімнің басты міндеті. Олай болса, Қайрат Жолдыбайұлының жаңа қызметіне сәттілік тілейміз. Мақсат Тоқсанбай, Бағдат Төрехан, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі. Шымкент қалалық полиция департаментінің бастығы Ералы Жұмаханбетов қала тұрғындары алдында өткен жыл атқарылған жұмыстар бойынша есеп берді. Яғни республикалық маңызға ие шаһардағы қылмыс пен құқық бұзушылықты алдын алу және орын алған қылмыстардың ашылу көрсеткіші бойынша баяндама жасаған департамент басшысы қала тұрғындары тарапынан қойылған сұрақтарға жауап берді. Тақырыпты әрмен қарай есептік кездесуге қатысып қайтқан әріптесім айтсын. Шымкент қалалық полиция департаментінің бастығы Ералы Жұмаханбетовтің өткен жылда қорытындылаған есепті кездесуі қалалық орыс драма театрында өтті. Департамент тізгін ұстағанына 6 айдың жүзі болған Ералы Мұсаәліұлы өз баяндамасын жасөспірімдер қылмысы мен олардың алдын алу бағытында атқарылып жатқан жұмыстардан бастады. Бұл тұрғыда департамент басшысы республикалық маңызға ие халқы тығыз қаламыздағы білім мекемелеріне әлі де болса мектеп инспекторларының жетіспей тұрғандығын жеткізді. Десе де жасөспірімдердің қатысуымен орын
орын алған қылмыстар саны өткен жылдың тиісті мерзіммен салыстырғанда 278-ден 238-ке азайған. Сонымен бірге мас халде жасалатын қылмыстар мен ауыр қылмыстар көрсеткіші де біршама төмен дегенін жеткізді. Аса ауыр қылмыстар 97-ден 96-ке құрайды. Кісі өлтіруді 92-3-тен 95-8-ге. Қазақстан Республикасы ішкі істер министрінің 2018-2020 жылдарға арналған өтелінің мүлкін ұрлауға қарсы іс-қимыл бағдарламасын орындау мақсатында атқарылған жұмыстардың нәтижесінде жалпы тіркелген ұрлық қылмыстардың саны 11784-тен 9304-ке, яғни 2480 қылмысқа төмендеп 21% құрап отыр. Тағы бір айта кететін мәселе, бұл полиция қызметкерлерінің біріктіріліп тағайындалуы өздерінің кәсіби деңгейі бойынша бағаланып лауазымға орналасуы болып табылады. Өйткені таныс, жерлес, туыс сияқты қатынастардан тағайындауға қатаң тыйым салынды. Баяндаманы аяқтай келе отырып, бағытымыз қоғам тыныштығын қамтамасыз ету, қылмыстың алдын алу, қылмысқа жол бермеу болып отыр. Осыған орай біздің барлық жағдайларымыз мен мүмкіндіктеріміз бар деп сендіремін. Осылай деген департамент басшысы есепті баяндамасынан соң өткен жылы орын алған қылмыстардың ашылуына мұрындық болып, ішкі істер саласының қызметкерлеріне көмек көрсете білген бірқатар қала тұрғындарын арнайы грамоталармен марапаттады. Ал мұнан соң кездесуге жиналған көпшілік полиция департаментінің басшысына тікелей өз сауалдарын жолдауға мүмкіндік алды. Бұл ретте көбіне ұрлық пен алаяқтық әрекеттерінен жапа шеккен азаматтар өз өтініштері мен сұрақтарын қойып жатса, есепті жиынға келген тұрғындардың енді бірі полиция қызметкерлері құқығымды шектеді де өз шағымын білдірді. Бүгін мен осы жерде құқым бұзылды. Мен сол құқым бұзылғанын мен сізден анықтауды өтінемін. Өйткені мен осы қаланың азаматымын. Бүгін келіп мына жерге отырдым. Отырған жерінен екі полиция келіп қайта-қайта далаға шығыңызшы, біз сізбен әңгімеміз бар дегеннен кейін шықтым. Шыққаннан кейін сіз не үшін келдіңіз, қандай бақыр осы, қандай сұрақ қоясыз, маған айтыңыз дейді. Мен қандай сұрақпен келдім, тыңдаумен келдім, жұмысым деді. Сол моментте қайтып кірейін десем, орын жоқ дейді. 5-6 полковниктер, майорлар, бәрі өтірікші. Жоқ, енді қарамайсыз, орын жоқ, бір орын жоқ. Қараңыз, орын жоқ па, мен орын толы. Қалайша мен сіздің алдыңызда келіп тыңдауға шақырасыздар, келіп тұрған адамды өзімнің қызметіме байланысты мен газеттерде істегім. Үйіме келіп қарақшылық шабуыл жасаған, көмекшіме де шабуыл жасады. Мен де больницада жазып шықтым, көмекшім де больницада жазып шықты. Мен Әл-Фараби ауданына барсам, жағулы орысының жігітіне танимын. Таптыңдар ма десем, не дейді дейсіз? Сіздер оппозиция кезіндер ғой дейді. Шындық үшін, әділдік үшін күресіп жүрген оппозиция де, мен шығанда оппозиция партияда жоқпын. Көрдіңіз бе, сол естімей келді. Мен ашық, ешкімнен жазылады ештеңем жоқ. Осы жерде кінәлар қоятындар болса, тұрып айтсын. Одан кейін жаңағы сіздің құқығыңыз бұзылған жайында айтты ғой, қызмет тексеру жасап, ол кісілерді жазасын көреміз. Екінші мәселеңіз бойынша жаңа қылмыстық іздестіруді енді осы жерде отырған, осы жерде қалада жүрген 3 күн сатып өтті, мен ешқайсысын ақтаған жоқпын. Өздеріңіздің балаларыңыз, өздеріңіздің бауырларыңыз, біреуіңіздің ініңіз, біреуіңіздің әкеңіз, біреуіңіздің көкеңіз. Енді олардың ішінде де кішкене түсінбеушіліктер болған шығар. Жаңағы оппозиция деп айтқан өте дұрыс емес. Оппозиция бола ма, басқа бола ма, қылмыс істелді ма, біз ашуымыз керек. Мен сіздің ісіңізді көтертейін, изучать етейін, одан кейін барынша қадағалап алып қашуға тырысамыз. Тергеу бөлімі, уголовный розыск дейміз, ахалданып тұр, көңіл көншітпейді. Барсаң айтқан сөзің жерде қалады. Мен сізге арнайы бір крем ба деген ойым бар, қабылдасаңыз әрине. Кезекке тұрып. 4 жыл болып бара жатыр, бір қылмыстық іс е аяқталмайды, е қоймайды. Немқұрайлықпенен жауып тастайды, жақында қайтып ашылады. Сол кезде сіздің алдыңызға кірсе рұқсат бересіз ба? 9:30-10 дейін отырып қабылдап жатырмын. Әрине мәселелер келе салып шешіліп кетіп жатқан жоқ, но шамамыз келгенше бар күшімізді салып шешеміз. Аға келіңіз. Қайырғали деген еңбекші ровд-да мен жұмыс істеймін, мен именно осы алаяқтық бойынша қараймын деді. Оказывается, ол вообще онда жұмыс істемейді деген. Менен арызды қабылдамадым, бұл сентябрьда болған жағдай. Сентябрьда мен ол кісіні таппай қалдым. Сосын мен бардым, барсам менің арызымды ешкім қабылдамайды. Иә, осы
алаяқтық бойынша қарайды десе, мен сол кісімен жүре беретін. Оказывается, ол вообще ол неге қатысы жоқ. Сонымен егерек, мен декабрьдің 11-де әупірімен барып мен арызымды қабылдайды ғой. Мен дегеніме осы Алтайдай болды ғой. Мен дегенде бір жағынан астам алаяқтық қылмыс тоқтап тұр екен. Мен келгелі бері сол жұмыспен қатысы істеп жатырмыз. Ойын шамамыз дегенше, деді сол Алтайдың көлемінде 300-дей қылмысты істі сотқа жіберіп, шешімін қабылдап жатырмыз. Енді ар жағында қалған тірліктер бар, одан кейін сіздікін жаңа дегендер, осылардың бәрін бақылауға аламыз. Любой қызметкер сізден шағымды қабылдап, апарып тіркеу керек. Ол үшін ол жазасын алады, тәртіптік жазаға жазылады. Сол жерінде расследование жүргіземіз, штаб. Бұл бақылауға алыңыз, ана кісінің тауып қайыр қарайды. Бұл дискомиссияға жібереміз. Міне осылайша өрбіген есепті кездесу барысында Шымкент қалалық полиция департаментінің бастығы Ералы Жұмаханбетов тұрғындардан түскен бірқатар сауалдарға жауап беріп, кейбір шағым айтылған қылмыстық істерді қайта қарау бойынша жауапты қызметкерлерге тиісті тапсырмалар жүктеді. Абай Омаров, Нұрберік Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасы. Республикалық маңызға ие Шымкент қаласында халықты жұмыспен қамту бағытында ауқымды жұмыстар атқарып жатыр екен. Айталық, еңбек нәтижелі жұмыспен қамтуды және кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламасының аймақта орындау деңгейі де жоғары көрсеткішке ие. Мәселен, 2018 жылдың қорытындысымен аталмыш бағдарлама шеңберінде қала бойынша 26207 азамат нәтижелі жұмыспен қамтылып тиісті жоспарлар артығымен орындалған. Тақырыпты Шымкент қалалық жұмыспен қамту орталығының жұмысымен танысып қайтқан Абай Омар толықтырсын. Шымкент қалалық жұмыспен қамту орталығы жүзеге асыратын негізгі мемлекеттік бағдарламаның бірі еңбек нәтижелі жұмыспен қамтуды және кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған бағдарламасы болып табылады. Негізгі үш бағыттан тұратын бағдарламаның бірінші бағыты техникалық және кәсіптік біліммен және қысқа мерзімді кәсіптік оқумен қамтамасыз етуге бағытталған. Бұл бойынша 2018 жылы межелі жоспар асыра орындалып, оқуға жолданған 1807 азаматтың 959-ы тұрақты жұмысқа орналасқан. Бұл жөнінде Шымкент қалалық жұмыспен қамту орталығы директорының орынбасары Шағдат Әсетұлы мәлімдеді. Бірінші бағыттың ішінде кәсіптік оқу бар. Ол кәсіптік оқу бойынша былтыр 2018 жылы 1784 адамды оқуға жолдама беріп, қазір таңда ол кісілер жастар оқу білім алуда. Әр студентке 16759 теңге қарастырған, ол және ыстық тамаққа және жол көлеміне қарастырған. Кәсіптік оқу бойынша осы біздің жұмыспен қамту орталығына көп мамандық иесіне азаматтардан не болады, сұраныс болады. Мамандық есіне көбісі тігінші болып сұранады, аспазшы боламын дейді, жаңа маникюр, жаңа шаш тарағышы деген сұранған мамандықтарды біз алдын ала жинақтаймыз. Сосын неге оқу орындарына жариялаймыз. Осындай мамандықтарға сұраныстар көп деп. Бұл бойынша комиссия құрылады, өңірлік комиссия мынау кәсіпкерлік палатасы арқылы жаңа өңірлік комиссиясының құрамы арқылы бекітіліп, оқу орындарын бекітіледі. Сол оқу орында бекітілген екен оқу сол орындарға адамдар жолданылады. Нәтижелі жұмыспен қамтуды жүзеге асырушы мемлекеттік бағдарламаның екінші бағыты жаппай кәсіпкерлікті дамыту болып табылады. Бұл бағыт бойынша былтыр екінші деңгейлі банктер мен микроқаржы ұйымдарының көмегімен барлығы 130 азамат шағын несие алып, өз кәсіптерін бастаған. Ал несиелендіру қаржысының жалпы мөлшері 1,6 миллиард теңгені құрайды. Мемлекеттік грант деген бар осы бағдарламаның ішінде. Сол бойынша 2018 жылы 5 үміткер осы мемлекеттік грантқа қатысып, пробация қызы есебінде отырған Қазанғапова Нұрия Айдарбековна деген жеңімпаз атанып, оған 100 айлық есептік көрсеткіш беріліп, қазіргі таңда өз кәсібін ашуда. Өз тігін машина сатып алып, өз үйінен кәсібін ашып жұмыс атқарып жатыр. Шымкент қаласының жұмыспен қамту орталығы бойынша өткен жылы әлеуметтік жұмыс орындарына нысаналы топтағы 482 азамат жолданып, жоспар асыра орындалған. Ал жастар практикасы бойынша да 2598 адам жолданып, жұмысқа орналасқан. Оған қоса жұмыссыз азаматтарды ақылы қоғамдық жұмыстарға тарту бағыты да жоғары көрсеткішке ие.
жұмыспен қамту орталықтар тарапынан жүзеге асырылатын жаңа форматтағы жүйенің бірі атаулы әлеуметтік көмек бағдарламасы. Кезінде өрлеу деп аталған бұл әлеуметтік көмек түрімен 2018 жылы 6740 отбасы қамтылады деп жоспарланса, бұл меже асыра орындалып, былтыр 11 мыңға жуық отбасыға жалпы мөлшері 2,3 миллиард теңгені құрайтын атаулы әлеуметтік көмек тағайындалған. 2017 жылы атауы өрлеу бағдарламасы болып бағдарлама жүрген, ол жерде тек шартты бірақ тұр болған шартты түрінде деп. Ал 2018 жылдан бері ол атау өзгеріп, жаңа форматтағы атаулы әлеуметтік көмек болып өзгерді. Ол жерде екі шарт қойған: шартты ақшалай көмек, шартсыз ақшалай көмек деп берілген. Шарттыға жаңа жұмысқа қабілеті бар адамдардың отбасыға арналған, ал шартсызға ол жаңа жұмысқа қабілеті жоқ жалғызбасты аналар, 7 жасқа дейін баласырауында отырған аналарға қарастырған. Бұның тиімділігі, әр ақша тағайындалған отбасылар өздерінің кәсіптерін ашу бойынша осы ақшаларды жұмсайды. Айта кетейік, 2018 жылы ірі қара малмен айналысқан 2507 отбасы бар. Құс асыраумен және жұмыртқа сату, құстың етін сату бойынша 805 отбасы былтыр қатысты. Және жеке кәсібін дамыту бойынша 35 отбасы осындай осы қаржыны жұмсады өз кәсібіне. Жұмыспен қамту орталығына, яғни бізге келеді, бізге келіп алдын ала кеңес берушілермен сұхбаттасады. Кеңес берушілер ол кісілерге қандай құжат керек екенін, барлық осыны бізге қатысты осында ішінде критерийлер деп айтады ғой, қағидалар, соны түсіндіреді. Онымен қоса сосын ол халық келген азамат барлық құжатын жинап келген екен, оны тиісті аудан бойынша бізде мамандар бөлінген. Әр қай аудан, мысалы 4 ауданның ішінде бір ауданға барады, сол жерге барып құжатын тапсырады. Бұл жерде бізде бір критерийіміз бар: отбасының әр мүшесіне ең төменгі күнкөрістің 50% есептейді. Былтырғы жылы ең төменгі күнкөріс ол 22812 теңге болды. Соның 50% әр отбасыға санағанда 11406 теңгеден аспау керек. Қалалық жұмыспен қамту орталығының қазіргі ғимараты Нұрсат шағын ауданы аумағында орналасса, мұнда келіп әлеуметтік көмек түрлері бойынша құжат тапсыратын азаматтарға электронды кезек жүйесі қарастырылған. Сондай-ақ бұл ғимаратта халыққа қызмет көрсету орталығының да арнайы бөлімшесі мен тағы бірнеше мекемелердің орналасқандығын ескерсек, орталыққа келуші азаматтар тек осы жердің өзінен тиісті құжаттарды аз уақыт ішінде рәсімдеп өткізе алады. Жұмыспен қамту орталығына келген едім, былтырлары жүретін едік осы жерде. Негізі очередь күтіп, адам көп, өте биыл енді қолайлы, өте жақсы, рахмет әкімшілікке. Соны осы жерде екен, жұмыспен қамту орталығы барлығы осы жерде екен, уақытымды үнемдеп, өте рахмет, бәрі ыңғайлы, қолайлы болды. Мен өрлеу бағдарламасына қазір туралы айтқан едім, где-то бір 2 сағаттың көлемінде болды ғой, ана цон бар, жұмыспен қамту орталығы бар, екеуінің арасында тез өтті. Негізі алдын біз бір аптада 4-5 күн деп жүретін тұғымыз. Талон барлығы ыңғайлы орналастырылған. Оң баға беремін деп айта аламын. Халықты жұмыспен қамту орталығы бүгінгі таңда мемлекеттік бағдарламаны тиімді жүзеге асыру бағыты бойынша жергілікті жердегі кәсіпкерлермен де бірлесіп, жұмыссыздық кезегінде тұрған азаматтарды еңбекпен қамтуға басымдық беріп келеді. Абай Марф, Ағабек Қазанбай, Айғақ қоғамдық телеарнасы. Қайырымдылық керуені жалғасуда. Қазақстан халқы ассамблеясының бастамасымен іске асырылып жатқан акция ақпан айында Сыбаға атауымен өткізу жоспарланған. Жобаның мақсаты қоғамдағы қорғалмаған топтарға қолдау көрсету және ұлттық дәстүрді қайта жаңғырту. Қазақстан халқы ассамблеясының өкілдері Сайрам, Төлеби, Қазығұрт, Сарағаш аудандарына сыбаға үлестіруге жолға шықты. Аталмыш акцияны өткізуге қоғамдық келісім мекемесімен Түркістан облысындағы 12 түрлі этномәдени бірлестік өкілдері демеушілік жасап отыр. Ұзақ жолға шыққан қайырымдылық керуені алдымен Сайрам ауданында орналасқан Бауыржан отбасылық үлгідегі балалар ауылы мекемесіне табан тіреді. Бұл балалар үйінде қазіргі таңда 7 түрлі ұлт өкілінен 62-ге жуық бала өмір сүруде. Олар әр топқа бөлініп, отбасы үлгісінде тәрбие алады. Кішкентай бүлдіршіндер балабақшаға барса, үлкендері мектепте, колледждерде білім алады. Балалар гранттарға оқуға түсетін болса, олардың алатын стипендиясы 60 мың теңге. Бұл дегеніміз ауыл жерде бір отбасының айлығы. Сонда біз барынша мүмкіндігінше балаларды қиналмас үшін мемлекеттік гранттарға оқуға түсуге тырысамыз. Ол түскен бізге пайдалы.
Апай ағай деген жоқ берді. Бұлар мама дейді, мені көке дейді, әпше дейді. Бізден таза ұлттық қазақи тәрбие. Бәрінің атасы, папасы. Сөйтіп 23 кеші қадағалап отырамыз. 23 жа үйі бар. Енді көбісі Нұрсәттен үй алып қойды. Балалар үйінің тәрбиешісі Роза Есмағамбетова бір отбасылық топ, яғни 10 балаға тәрбие беру жұмысымен айналысады. Қамкөңіл балалардың анасына айналған ұстаздың қолынан бүгінге дейін 14 бала үлкен өмірге қанат қаққан. Осы орайда арнайы келген қонақтарды қуана қарсы алған аталмыш отбасының балаларына тәттілер үлестіріліп, қуаныштан жүзі балбұл жайнаған бүлдіршіндердің орындауында әнге кезек берілді. Өмір ай өмір ағын судай, иманың жаны жабырсынбай. Кетеді өмір көзді ашқанша, ешкімде жалған өмірде қалмас. Бұл өмір бәріміз үшін пенделі өмір. Бәріміз бәріміз үшін, бәріміз біріміз үшін өмір сүрейік достар. Бұл теңдессіз бастама Төлеби ауданында өз жалғасын тапты. Қайырымды топ аудан орталығы Ленгір қаласының тұрғыны Эюбова Наргиланың отбасында болды. Асыраушысынан айырылған жалғыз басты ана 3 бала, 1 қызды тәрбиелеп отыр. Үлкені 11 сыныпта оқыса, кішкентайы 2 сыныпта оқиды. Аядай ғана баспанаға айына 17 000 теңге төлеп тұрады екен. Әр өзі етінісінің төрағалары бар. Біз мына орталыққа Мөкепсің ауысындағы ассамблея достық үйіне жиналамыз. Сол жерде осы мәселеде шешеміз. Ал енді бізге мына спонсорлар өзіміздің жаңағы кәсіпкерлер, жан жақты осындай кәсіпкерлеріміз жәрдем береді. Соған байланысты біз мына осындай іс-шараларды ұйымдастырып жүрміз. Жалпы бұл бүгінгі маршрутқа бір 15 кәсіпкер қайсы этностан қатысты. Вот сол мәселелерді біз жаңа кеше тиісті сол күнделікті сол жануға керекті заттарды алып, бүгін соларды тарқатып отырмыз. Алдағы уақытта да бұл мәселе тоқталмайды. Мен ай сайын бұл нелерді жүргіземіз, іс-шараларды жүргіземіз. Жыл 12 ай біз осы халықтың игілігіне қызмет істейміз. Осыдан кейін түрлі этномәдени бірлестігінің өкілдерінен құралған топ Қазығұрт ауданына жол тартты. Аталмыш ауданға қарасты Қазығұрт ауылында тұратын Айгүл Садықованың шаңырағында болды. Тағдырдың тауқыметін тартқан ана 3 баласымен бірге өткен ғасырдан қалған ескі ғимаратты паналауға мәжбүр. 3 құлынын өсіріп жетілдіремін деп шырпыр болған ана денсаулығынан да айырылған. Қалған 2 қызымды кеше 1 январ күні полицияда таныстым бір келіншекпен, апамен қажыға барып келген екен. Сол апа жайғастырып берді. Түрік лицей медресенің интернатында. Кішкентай қызым өзі тума инвалидтісі бар жамбасымен. Онда әрең дегенде 2 жылдан астығанда білдім оны. Кішкентай 5 айлық шақалығымен жолдасым айтыс болған екен көшеге қуып шыққан қайныларым. Дәрігеріңіз керек, пенсия торлап беремін деп 19 000 мен шарт берді. Мүмкін өзім больницаға портал торлап жүріп 8 ай жатқыздым. Сонымен ақырында болмаған екен платныйға апарып аяғым массажын аяққа тұрғыздым. Әлде де 2 рет массаж керек деп отыр. Жамбас жиылып жатыр екен деп Ташкентке апарып тексердім. Ташкент солай деп айтты. Қайырымдылық керуені аялдаған соңғы нүкте Сарыағаш ауданы. Арнайы топ құрамы аталмыш ауданға қарасты Жібек жолы ауылының тұрғыны Гүлбаным Күлиеваның шаңырағында тоқтады. 5 баланы тәрбиелеп отырған ана жалғызбасты күн кешуде. Асыраушысынан айырылған анаға ауыл азаматтарының ауыз біршілігінің арқасында тұрғын жайынан 4 бөлмелі үй бой көтерген. Күле өсірген қыздарын тұрмысқа берген ақжаулықты ана немере сүйіп отыр. Бір өзімнің қызым бар, 4 бағылған қызым, балдарым бар. Оның үшеуі қыз, біреуі бала. Осы ауылды неме қылып, жәрдемдесіп, маған осы үйді салып, неме қатыр. Бір рет үйім күйіп қалған еді, соны жөндеп берді. Азыр аварин болғаннан кейін енді неме қылып, ауылымыз бәрі жиылып, осыны салып беріп жатыр маған. Соның өмірлері ұзын болып, қолдары әрдайым берекетті болсын. Осы келгендерің үшін рахмет. Нұржан Әбдіманов, Ғалымжан Мамытов, Айғақ қоғамдық телеарнасы.
Мегаоптика жаңалықтардың демеушісі, арнада қалыңыздар. Шымкенттіктер жылдар бойы көздері ауырып мазаласа, Мегаоптика оптика салонына жүгінеді. Өйткені мұнда тәжірибелі мамандар көру диагностикасын сапалы түрде жүргізеді. Көзіңізді жоғарғы дәлдікті көрсететін жапондық құрылғымен тексереді. Мұнда көз жанарының көруін жақсартуға ықпал ете алатын білікті дәрігерлер мен кеңесшілер жұмыс істейді. Мегаоптика әрдайым әлемдік өндірушілердің соңғы үлгідегі оптикалық тауарларын ұсынады. Мұнда жеңілдіктер мен тиімді науқандардың жиі болатыны қуантады. Оның үстіне таңдау мүмкіндігі кең. Біздің салонда зейнеткерлерге арнайы жеңілдіктер қарастырылған. Тауар сатып алса, көзілдірік жақтауларын сыйлыққа береміз. Тегін көзілдірік жақтаулары үшін Мегаоптикаға алғысым шексіз. Қала тұрғындары мен қонақтарын көздің көру деңгейін кешенді тексеруге, көзілдірік оның жақтауы мен линзалар сатып алуға Республика даңғылы 10-шы үйге шақырамыз. Мегаоптика мен көзіңіздің саулығын сақтаңыз. Жалғастырайық, кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 30 жыл. Бүгінде 10 жыл бойы соғыс отына оранып, азабын тартқан ардагерлерге үлкен құрмет көрсетілуде. Солардың бірі Петроқазақстан компаниясының қызметкерлері. Бұл ұжымда 14 ауған соғысының ардагерлері жұмыс жасайды. Ерліктің ерен үлгісін көрсеткен ел ағаларына Петроқазақстан кәсіпорны арнайы марапаттаулармен алғыс хат табыс етті. Ізгілікті құрмет көрсету ең алдымен сұрапыл соғыс құрбандарын еске алудан басталды. Петроқазақстан Oil Products жауапкершілік шектеулі серіктестігінің ұжымы және ардагерлер ерлікпен қаза тапқандарға арнап гүл шоқтарын қойып, зұлмат соғысты еске алды. Және басты тілектері бүгініміз бен болашақтың бейбіт күнде өмір сүруі. Абай саябағында орналасқан ауған соғысы ардагерлеріне арналған ескерткішке қарап, тарихты көз алдарына елестетті. Осыдан 30 жыл бұрын отан алдындағы борышын өтеуге аттанған қазақстандық сарбаздар Ауғанстан жеріндегі қан майданға тап болды. Небәрі жастары 18 бен 20 жас аралығындағы жас сарбаздар ол кезде өздерінің соғыс ортасына түскенінде білмеген. Тек ұшақтардың апаты мен жойқын жарылыстарды көргенде ғана өздерінің нағыз соғыс ішінде жүргенін сезген. Сол самолет көтерілген кездегі жарылыс. Сол кездегі бірінші жарылыста біздерден дәсер. Ол кездегі енді диспетчерміз енді соғыс енді осы екен ғой дедім де, сондай ой болды біздерде. Оның әсері енді оны айтып өте қиын оны түсіндіру. Ойымыз, адамның ойы, психологиясы басқаша болды екен. Сен атпасаң бұлар сені атады. Сол сияқты нәрседе сондай әсерлер. Енді ондай нәрселер көп болды арамызда. Қанша балдар болды қасымызда, қаншасы қайтыс болып кетті. Мына аман есен өрден ана келдік қой. Бұл 30 жыл деген біреуге көп, біреуге аз. Бірақ біз 30 жылда қанша дегенмен қаншама достарымыз ояқта қап кетті. Қазақ елінен барған өзіміздің қандастарымыз да қалды. Одан бөлек мынау ояқтан келген өзіміздің қауырлас жауынгерлеріміздің де өз жеріне кеп ояқтан көрген зардаптарынан өмірден кеткен достарымыз да бар. Енді біздің келешегіміз, жастарымыз аман болып, еліміз тыныш болып, биыл мына жастар жылы дегеннен кейін жастарға деген үкімет үлкен жол ашып, солар өздерінің бақыттарын дұрыс жолға қойса, мына жастарымыз жақсы өмір сүреді деп ойлаймыз. Бүгінгі таңда майданнан аман есен оралған азаматтар ел ағасына айналып зор құрметке ие болуда. Олар мұндай ықыластарға әбден лайық. Солардың бір көрінісі Петроқазақстан Oil Products жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің ұжымында орын алды. Бұл кәсіпорын өз қарамағындағы ауған соғысының ардагерлеріне барлық қажетті жағдайларын жасап, үлкен ықыластарына бөледі. Біздің Петроқазақстан компаниясына рахметімізді айтамыз. Мына бізге бұрын 40 ауғанист болатын, қазір өкінішке орай жылдан жылға азайып кебатырмыз. Қазір мына 14 ауған соғысының ардагері бар бізде қызмет жасайды. Олар өздерінің еңбектерін адал атқарып жүр. Мына компанияның өркендеуіне сол компаниямызға рахмет. Мына біздің жігіттерді жылда осындай мына мейрамда ақшалай марапаттап, жаңағы путевкаларын беріп санаторияларға сондай рахметімізді айтамыз компанияға. Біздің Петроқазақстан Oil Products жауапкершілігі шектеулі серіктестігі әлеуметтік жағдайларға өте көп көңіл аударады.
соның ішінде біз әр жыл сайын Ауған соғысының ардагерлеріне әртүрлі қолғабыс жағдайлар жасап отырамыз. Әр жыл сайын біз оларға премия береміз, сосын үш күн демалыс беріледі. Манкен, Сарағаш, шипажайларына тегін жолдамалар беріледі. Игі шара барысы осылайша соғыс құрбандарын бір минуттық үнсіздікпен еске алумен және батырлар рухына құран бағыштаумен жалғасты. Сонымен қатар Шымкент қалалық қорғаныс істер жөніндегі басқарма тарапынан және Шымкент қаласы әкімінің атынан бүгінгі жастарға үлгі азаматтар марапатқа ие болды. Кеңес әскерінің Ауған жерінен шығарылғанына 30 жыл толуына байланысты арнайы төсбелгілер Петроқазақстан компаниясында жұмыс жасайтын 14 қызметкерге де бірдей берілді. Ерен ерлігімен соғыста көзге түскен батырлар тек бұл күні ғана емес, әрдайым осындай қошеметке ие болуы тиіс. Аруна Пернебек, Бағдат Төреханов, Айғақ қоғамдық телеарнасы. Сайрам ауданының ветеринария саласы бойынша өткен жылы тиісті жұмыстар жоғарғы деңгейде атқарылған. Осының нәтижесінде былтыр аудан аумағы бойынша төрттілікте кездесетін аса жұқпалы дерттер тіркелмепті. Сонымен бірге кенелерге қарсы өңдеу шаралары да сапалы атқарылып, ауыл шаруашылығы жануарларын бірдейлендіру жұмыстарына басымдылық берілген. Бұл туралы Сайрам аудандық ветеринария қызметі мекемесінің директоры Бекжан Халимжанов мәлімдеме жасады. Сайрам ауданында соңғы жылдары ветеринарлық шаралар жоғары деңгейде атқарылып келеді. Яғни төрт түлігі мол аймақта әрбір ауылдық округке бекітілген мал дәрігерлері өткен жылы ірі қаралардан қан сынамаларын алып, аусыл, сібір жарасы, тағы да басқа жұқпалы ауруларға қарсы вакцина егу жұмыстарын өз деңгейінде атқарып шыққан. Сонымен қатар ұсақ және ірі қара малдарды бірдейлендіру бағытында сырғалау жүргізетін сала мамандары жергілікті жерден сатылымға шығарылатын ет өнімдерінің де сапасын жіті бақылауда ұстайды. Міне осындай кешенді іс-шаралар нәтижесінде Сайрам ауданы бойынша соңғы жылдары төрттілікте кездесетін аса жұқпалы аурулар тіркелмеген. Бұл туралы аудандық ветеринарлық қызмет мемлекеттік кәсіпорнының директоры Бекжан Халимжанов мәлімдеді. 2018 жыл эпизоотияға қарсы іс-шараларды жүргізуге, яғни жұқпалы аурулардың алдын алу, вакцина егу іс-шараларын атқаруға облыстық бюджеттен 128 миллион 456 мың бөлінген болса, сол қаржы толығымен атқарылып, ветеринарлық іс-шаралар облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының бекітіп берген жоспарына сәйкес жүргізілді. 2018 жылы эпизоотияға қарсы құтыру ауруына 28126 бас, аусыл ауруына 573454 бас, лептоспироз ауруына 116920 бас, қой мен ешкінің пстериоздық дерматитіне 116976 бас малдарға алдын ала вакцина еку жұмыстары жүргізілді. Бұл саладағы тиісті жұмыстардың барлығы да аудандық ветеринарлық қызмет мемлекеттік коммуналдық кәсіпорнының мамандары тарапынан жүзеге асырылады. Яғни аудан көлеміндегі ауыл округтеріне мекеме тарапынан жалпы саны 130-дан астам мал дәрігері бекітілсе, олар осы аумақтағы атқарылуы тиіс барлық ветеринарлық шаралар жүзеге асырады. Сондай-ақ мекеме мамандары ветеринариялық алдын алу шараларынан өзге мал иелерінің шақыртуы бойынша ауырған малдарды емдеу, қан сынамаларын алып зертханаларға жіберу, көктем және күз айларында кенелерге қарсы залалсыздандыру шараларын жүзеге асырады. Мәселен, былтыр екі кезеңде аудан бойынша 400 мыңнан астам ірі қара бүркуден өткізілсе, 212 мың бас уағымал тоқтылып, 4 миллион 885 мың шаршы метрге жоқ қора қопсы мен оған жапсарлас аумақтар өңдеуден өткен. Және 1649 600 шаршы метр буферлік аймақтар залалсыздандырылды. Буферлік аймақтарды залалсыздандыру кезінде ветеринария кеңгерушілері, ауылдық округтердің мамандары, ауыл әкімдері, ауыл билері бірлесіп жұмыс атқарды. Экзотикалық аурулардың алдын алу мақсатында 18 автокөлікке тіркемелі бочка, бір тук автокөлігі, бір трактор, 13 гидропульт, 26 трансуй аппарат жұмылдырылды.
ірі қара малдарды бүркуге, ұсақ малдарды тоғытуға Крелин X препаратының 0,1% дық ертіндісі қолданылды. Аудан көлемінде қаңғыбас иттер мен мысықтарды аулап жоюға жергілікті бюджеттен 5,902,000 теңге қаражат бөлініп, 2018 жыл 6,059 бас қаңғыбас иттер мен мысықтар аулап жойылды. Бөлінген қаржы толығымен игерілді. Осылайша төрткілікті кездесетін аса жұқпалы ауруларға қарсы ветеринарлық шаралар жоспарын толықтай орындап, тиісті жұмыстарды өз деңгейінде атқарып келе жатқан сала мамандары биылғы міндеттерді де өз деңгейінде сапалы орындап шығуды жоспарлап отыр. Ал бұл бағыттағы міндеттерді жүзеге асыруда тұрғындармен бірлескен жұмыстардың тиімділігі мол. Сондықтан мекеме басшысы биыл жауапты маусымның алдында ауданға қарасты ауылдық округтерді аралап жергілікті жердегі тұрғындармен кездесіп жүр. Мұндағы мақсат әсіресе кенелерге қарсы өңдеу шаралары маусымда тұрғындардың өз қора жайларын тазалап залалсыздандыру жұмыстарының сапалы жүргізілуіне ықпал ету болып табылады. Осы орайда мекеме басшысы бұл жолы ауданға қарасты Арыс ауылдық округінің тұрғындарымен кездесті. Бізден сұрап жатыр, сауал қойып жатыр, қалай өткізді биыл, малдардың аурулары көбеймеді ме деп, оларға рахмет істеп жатыр, дәрілерін уақытта беріп жатыр, уақытта уколдарын істеп жатыр. Бізде жылдан жылға уже малдар көбейгеннен кейін олар қарап жатыр. 6 бала істейтін еді. Біздіңкі ветеринарның бастығы Оспан Тұрар дейтін бала бар. Оға да рахмет. Ол да жүгіріп жүріп күні түні бірге істеп жатыр. Құда қаласа бәрі жақсы. Енді мұндай жағдай жақсы болады деп өзіміз ойлаймыз. Енді бірер күнде Сайрам ауданының әрбір ауылдық округіне бекітілген мал дәрігерлері жұқпалы аурулардың алдын алу мақсатында төрткілікпен қан сынамаларын алып, тиісті жұмыстарын бастайтын болады. Абай Омаров, Нұрберік Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасы. Білім саласындағы жаңалықтармен жалғастырайық. Ордабасы ауданында орналасқан нөмірі 18-ші колледжге биыл 60 жыл толып отыр. 1959 жылы іргесі қаланған оқу орны бүгінге дейін 30 мыңнан астам кадр даярлаған. 400 балаға шақталған білім ордасының қазіргі ахуалы қандай? Толығырақ әріптесімнің бейне материалында. 5 мамандық бойынша кадр даярлайтын оқу ордасында 396 студент білім алуда. Оларға 120 орындық жатақхана қарастырылған. Алайда шет жақтардан талапкерлердің көптеп келуіне байланысты жатақхана бөлмелері аздығы дүйде. Осы ретте білім ордасының басшысы 60 жылдық мерейтой қарсаңында заман талабына сай жатақхананың іргесі қаланбақ дейді. Ал оқу корпусында талапкерлердің білімін шыңдау үшін бар жағдайлар жасалған. Дәнекерлеу ісі мамандығында 75 студент автомобиль көлігіне техникалық қызмет көрсету және пайдалану мамандығында 100 студент, есептеу техникасы бағдарламалық қамтамасыз ету мамандығында 49 студент, фермер шаруашылығы аспазшы біліктігінде 72 студент, аспазшы біліктігінен республикалық бюджеттен 25 студент қазіргі таңда даярлануда. Қазіргі уақытта 85% студент стипендиямен қамтамасыз етілген. Биылғы жылы елбасымыз жастар жылы деп жариялағаннан бері біздің колледжде іс-шаралар өткізуге жұмыс жоспары жасалынды. Сол жұмыс жоспарына байланысты сол жұмыстардың бәрін атқарамыз деп отырмыз. Номер 20-шы колледжде білім алатын студенттердің басым көпшілігі әлеуметтік аз қамтылған отбасының балалары болса, ата-ананың қамқорлығынсыз қалған талапкерлер де жоқ емес. Мекеме басшысының айтуынша, мемлекет тарапынан жасалатын көмектерден бөлек педагогтар тарапынан да қолдаулар болады дейді. Сонымен қатар студенттер арасындағы келеңсіздікті болдырмау басты назарда болатын көрінеді. Оны талапкерлер де растап отыр. Яғни мен мамандығым автоколь жөндеу слесары. Мен қазіргі таңда жатақханада тұрамын. Ол жер жайлы, жылы, үш мезгіл тамақ береді. Осы жерде ағам, әпкем оқыды. Жақсы. Түрлі үйірмелері бар бұл жерде. Футбол, баскетбол, волейбол, шахмат, күрес, бокс деген сияқты тағы басқалар. Жатып оқитын студенттер күнделікті үш мезгіл ыстық тамақтармен қамтылған. Колледж педагогтарының айтуынша, бейбіт елдің болашағын қалыптастыруда өз үлесімізді қоссақ дейді. Мақсат Тоқсанбай, Бағдат Төрехан, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі. Отырар ауданында 1986 жылы іргесі қаланған нөмірі 20-шы колледжде 600-ге жуық талапкер білім алуда. Оның 400-ден астамы облыстық бюджет есебінен грантта оқиды. Дәуренбек Құрманбеков атындағы оқу ордасының тыныс тіршілігін әріптесім толықтырсын.
Ауыл шаруашылығына қажетті жеті мамандық бойынша студенттер даярлайтын білім ордасының оқу корпусы заман талабына сай жұмыс жасауда. Мәселен, елбасының цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясында толықтай интерактивті тақталар және компьютерлермен жабдықталған. Ал студенттердің біліктілігін арттыру мақсатында өндірістік шеберханалар қажетті құрылғылармен қамтамасыз етілген. Бір алаңдайтын жайт, колледж басшылығының айтуынша 33 жылдан бері күрделі жөндеу көрмепті. Салдарынан жатақхана ішіндегі оқу және жатын бөлмелер мен жуынатын жерлері біршама ескірген. Алайда ағымдағы жылы толықтай жаңартамыз дейді. Бұл колледж 1986 жылы 86-87 оқу жылынан бастап осы ауданға ауыл шаруашылығына қажетті жұмысшы мамандар дайындау үшін ашылып, содан бері жұмыс істеп келе жатыр. 445 студент облыстық бюджет есебінен оқытылуда. 7 мамандық бойынша оқытамыз. Барлығы осы ауыл шаруашылығына, осы ауданның экономикасына лайықталған қажетті мамандықтар. Ауыл шаруашылығының трактор машинисті, дәнекерлеуісі, тігінші, аспазшы қыздарға, ауыл шаруашылығындағы электромонтер, автомеханик, көлік жөндеуші мамандықтары бойынша осы студенттерді оқытып жатырмыз. Енді биылғы оқу жылынан бастап капитальный ремонт алынып отыр. Оның сол ненің барлығы қабылданды. Қазір енді тек қана сол тендермен жұмыс істейтін адам іздестіріліп жатыр. Онда енді содан кейін барлық жуыну орындары, барлық гигиеналық талапқа сай кабинеттерін барлық жабдықталады. Жатақханада да, асханада да. Оқу ордасында талапкерлердің бос уақытын тиімді пайдалану үшін түрлі спорттық және мәдени шаралар ұйымдастырылатын көрінеді. Дәлірек айтқанда, өнерлі жастар аз емес. Арнайы түсірілім барысында Ахиғахы Мұқағали Мақатаевтың 88 жылдығына арналған кештің куәсі болдық. Салтанат шарада таланттылар поэзия патшасына арнап, түрлі өлеңдер оқса, ақынның сүйікті жас оқырмандары поэмаларын көпшілікке ұсынды. Поэзияның патшасы өзің болдың, параққа жасылған сақталуында. Қазіргін өлеңі түсініксіз, жазылғандай алдан бір үмітсіз. Өлең жазған өзіңе жетпей тұғын, ерекшесің, шеберсің еш күдіксіз. Фариза жоқ, Мұқағали жоқ қазір, өздеріндей мықтатын жоқ топ тәзір. Мұна сендер, тағдырдың сыйысыңдар, туылмайтын, табылмайтын тап қазір. Студенттік өмір арман қиялға ерік беретін қызықты шақтың бірі. Лирик ақын Мұқағали Мақатаев өлең деген тумайды жайшылықта дегенде, студенттік шақта әрбір талапкер қалам мен қағаз бетін шимайлайтыны бар. Бұл тұста оқу ордасында білім алатын Бекболат Төлеген болашақта өзінің кітабын шығаруды армандайды. Иә, жалпы Дәурен Құрманбек атындағы нөмір 20 колледж жалпы оқуға ыңғайлы, интерактив тақталармен қамтамасыз етілген. Өзімде осы жатақханада жатып оқыдым. Жатақханасы ыңғайлы, үш мезгіл ыстық тамағымен, тәрбиелі уақытымен, және түс қайта бос кездерде спорт үйірмелер жұмыс жасайды осында. Жалпы адам басы ғашық болғанда да шабыт келеді дейді ғой, сол әйтеуір ғашық болған сәтінен 16 жасымнан бастап жаза бастадым. Қазіргі таңда 150-ге жуық өлеңдерім бар. Сүйікті ақынымыз Мұқағали Мақатаев және Мұхтар Шаханов, Рина Саитова ағаларымыз бар. Мұқағали Мақатаев жалпы лирикалық ақын деуге болады. Жалпы өзінің өмірінен алып жазады көптеген туындыларын. Ал Мұқтар Шаған, Рина Сайтова ағаларымыз жалпы ұлтшыл, намысшыл, тілшіл азаматтар. Жалпы ұлтшыл өлеңдері көптеген жарық көрген. Колледж басшылығының сөзіне сүйенсек, жыл сайын оқуын тәмамдаған талапкерлердің 95% жұмыспен қамтылады екен. Сонымен қатар номер 20-шы колледжде бүгінде 35 өндіріс шеберлері мен 45 педагог қызмет етуде. Олардың басты мақсаты білікті маман қалыптастыру. Мақсат Тоқсанбай, Бағдат Төрехан, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі. Бүгінге осы, мен сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамын. Аман болыңыздар.